12 жасқа толған балаларға арналған. Аймақта инвестициялық жобалар сәтті жүзеге асуда. Нәтижесінде отандық өнеркәсіптің тамырына қан жүгіріп, экономикалық өсім қалыптасты. Ішкі өнімнің көрсеткіші артты. Қызылордада жасалған аймағымызда өз өнімдерін нарыққа шығарып, жергілікті жердің тауарын шет мемлекеттерге экспорттап отырған бірнеше кәсіпорын орналасқан. Солардың бірі еліміздегі теңдессіз Шыңғыс ауылы. Кәсіпорны 2022 жылы 42 айында іске қосылған бір ай уақыт аралығында мынау біздің алдымызда тұрған қыздыру пештерін қалыпты температураға жеткізу жұмыстары жүргізілген. Яғни 1100-1300 градусқа жеткеннен кейін бастап кәсіпорын қазан айында өзінің алғашқы өнімін шығарды. Қазір өндіріс толық қуаттылықта жұмыс жасап тұр. Яким же мы якин шла дайнюнам общий колема отзыман тонна награда. Яким же мы якин шла без экспорта, я не уотал к Азиага, я не Россия меню кетер не живедок, я не ишкина хамтамас еттек. Без на завод там без пайз радин жум шла жасада. А тал вот кенде без казенда Таджикистан, Узбекистан, Казахстан, Казахстан ишкина дарган тол хамтимус, вот они более к жанага Новосибирск, Россия на хамтимус, Казахстан да. Логистика жөнінде Әзербайжан мен Грузия мемлекеттеріне келіссөздер жүргізіліп жатыр. Жылдық қуаттылығы 197.100 тонна болатын өндіріс орны толықтай автоматтандырылған. Барлық жұмыс процесі компьютерлік қондырғылар арқылы арнайы бөлімде бақыланып отырады. Күніне бұл өндіріс орнында 520 тонна шыны шығарылуда. Дүрістің автоматтандырылғанына қарамастан, мұндағы мамандарға жауапкершілік жоғары. Себебі зауыттағы әрбір жұмыс процесі қырағылықты талап етеді. Заманауи технологиямен жарақтанған зауытта 400-ге жуық адам еңбек етеді. Мұнда мемлекеттік стандарттарға сәйкес, әртүрлі қалыңдықтағы шыны табақшалары дайындалады. Отандық әйнекті өндіруге арналған қондырғы Италиядан әкелінген. Елімізде жаңа технологияның баламасы жоқ. Өндірісте 2022-ден бері жұмыс атқарып келдім, 2 жыл болды. Кескіш оператор болып жұмысымды атқарам. Бұл жақта размерлерді ауыстырып, сөйтіп отырамыз. Әртүрлі размерде кесет компьютердің көмегімен. Қызылорда облысында осындай өндірістің ашылғанына ризамыз, қуаныштымыз. Өндірісте қаншама жұмысшылар жұмыс жасайды. Қызметкерлердің соңғы технологияларды игеруі басты назарда. Жергілікті мамандарды оқыту және шыны шығару технологиясын үйрету жұмыстары қолға алынған. Жоғары сапалы шыны өндірісі бірнеше күрделі кезеңді қамтиды. Жалпы бұл өндіріске қажетті шикізат бүгінгі таңда Арал ауданында орналасқан Саршоқы кен орнынан жеткізіліп жатыр екен. Жалпы біз қазір өндірістің жүрегі саналатын қыздыру пешінің жанында келіп тұрмыз. Қажетті негізгі осы шыныны әзірлейтін 7 компонент осындай 1100-1300 градуста мынандай алып пеште қыздырылады. Қазір енді экранның әр жағында біз тамашалап отырған көрермендеріміз байқамайтын болар. Дегенмен де енді дәл осы пештің қасында жұмыс жасау өте қиынға соғады. Сондықтан да өндіріс қазірде толықтай автоматтандырылған. Еріген құм созылмалы қоспаға айналады. Ал қатқан кезде мынадай шыны түзіледі. Айта кеткеніміз жөн, жалпы шикізаттың құрамында темір мейлінше аз болу керек. Жалпы енді өндірісте мынау жылжымалы ленталар арқылы келіп жатқан қажетті шикізаттың құрамын бөліп алу автоматты негізде жүзеге асырылады. Яғни құмның құрамындағы темірді алу үшін алып қондырғы магниттік жүйе әдісімен құмды илегіштен өткізеді. Осы арқылы сапалы берік шыны шығарылып жатыр.
Жалпы енді айта кететініміз жөн, бір ғана құмнан бөлек доломит, әктас, натрий сульфаты, кальций содасы секілді 7 түрлі қоспа дайындалады екен. Өнім сапасы ұдайы бақыланып, зертханалық сынамадан өткізу жұмыстары бірнеше кезең бойынша жүзеге асады. Алдымен шикізат пен дайын өнімге сараптама жасалады. Оң қорытынды алған тауар ғана тапсырыс берушіге жолданады. Жүгіртпе ленталары арқылы келіп жатқан шыны табақшалардың барлығы автоматты қондырғының көмегімен кесіліп, белгілі бір мөлшерге ықшамдалып жатқанын көрдік. Ал шынының сапасы қазір қалай бақыланып жатыр? Нендей нәрсеге мән беру керек? Бұнда үлкен әрі царапиналар болмас үшін осы жерден образец, яғни кесіп алынып, ішке апарылып тексеріледі барлығы. Арнайы аппаратқа қойылып, үлкен дефектілер, яғни ауа қалып қойған жерлер, пузыр, немесе мусорлар кездесе ма жоқ па, бар ма, соларды қарау, және де қалыс шинасын есептеу, көру барлығын тексеру. Келесі зебра аппаратына қойылады, онда стеклоның искажениесі сол тексеріледі. Оның барлығы таза болатынымызда стеклоның барлығы жиналады. Қанша уақыт сайын осы шынның сапасы тексеріліп отырады? Әр 2 сағат сайын алынады. Орта Азияда теңдесі жоқ өндіріс қалдықсыз өнім шығару әдісін қолдана. Шыны табақшаларында ақау анықталса, автоматты түрде қайта өңдеуге жіберіледі. Бұл әдіс экономикалық жағынан тиімді. Бұл құрылғы ар жақтан келген жарамсыз шыныларды қайтадан астыға түсіп, жоғарыға өңдеуге жібереді. Қайталай өңдеуге. Автоматты пәрменмен өздігінен түсіп кетеді. Бұл жерге ешқандай оператор, ештеңе керек емес. Үлкен және ауыр салмақты шыны табақшалары мынадай жүгіртпе сары ленталары арқылы қоймаға жеткізеді. Бұдан кейін мынау көрермен өздеріңіз көріп тұрғандай, осындай алып автоматтандырылған қондырғылар осындай шыны табақшаларды жинайды. Одан кейін осындағы мамандар дайын өнімді ішкі және сыртқы нарыққа шығарады. Шыны табақшаларын қаптау бөлімі, мына робот жаңағы размеріне, қалыңдығына қарамастан 2 тонна салмақта шыны табақшаларын жинап береді. Оны біз арнайы кармен орынға апарып қаптаймыз. Бірінші салапамен ораймыз, одан әрі өзінің размеріне сай ағаштармен қаптаймыз. Беріктігі үшін сым ленталармен тартамыз. Дайын болған шыны табақшалары нарыққа жөнелтіледі. 30% экспортқа шығарылады. Оңтайлысы, отандық өнім автокөлікпен де теміржол арқылы да тасымалданады. Жергілікті өнімге таяу және шет мемлекеттердің де қызығушылығы жоғары. Кәсіпорын жұмысы қарқынды. Өндіріске тың технологиялық желілер енгізілген. Жақында шыны табақшасының тағы бір жаңа түрі нарыққа жол тартпақ. Алдағы осы 2024 жылғы жоспар зауыттың қуаттылығын 97%-98% дейін жеткізу. Қазіргі таңда зауыт 96%-ға жұмыс жасап тұр. Одан бөлек қазіргі мамыр айында жылына 5 миллион квадрат метр құрайтын энергия сберегающий стекло дейміз. Сол зауытты іске қосу жұмыстары іске қосылады. Инвестиция көлемі 15 миллион долларды құрайтын энергия сберегающий стеклоның жұмыс барысы 80%-ға дейін монтаждау жұмыстары жүргізілді. Жергілікті жерде орналасқан кәсіпорын өткен жылы 154.700 тонна шыны табақшаларын шығарған. Биылғы меже де жоғары. Келешекте өндіріс өз мүмкіндігін кеңейтпекке бейілді. Отандық шыны зауытының іске қосылуы нарықтағы шыны өнімдерінің бағасын тұрақтандыруға ықпал етті. Импорттық тәуелділікті азайтты. Ел экономикасына серпін берді.